Кейде біз өміріміздегі ең қатал сыншыны сырттан емес, өз ішімізден табамыз. Басқа біреу сізді әлдеқашан кешірген болуы мүмкін, бірақ сіздің ішкі дауысыңыз сол бір оқиғаны қайта-қайта еске салып тұрады. Басқаша істеуім керек еді, олай айтпауым керек еді. Егер сол кезде басқа шешім қабылдасам, өмірім басқаша болар еді. Осы ойлар айлар бойы, кейде жылдар бойы адамның жан дүниесінде қайталана береді. Сөйтіп өткен оқиға аяқталғанымен, оның әсері жалғаса береді. Адам өмірінде көптеген ауыр сөздерді естуі мүмкін. Біреу ренжітеді, біреу бағаламайды. Уақыт өте келе, бұл адамдардың көбі өмірімізден кетеді. Олардың сөздері де ұмытылады. Бірақ кейде бір адам ғана үнсіз қалып қояды. Ол өзіміз. Ең ауыр үкімді көбіне өзгелер емес, адамның өзі шығарады. Өзімізге деген талап күшейген сайын кешірім азая бастайды. Біз өзімізден мінсіз болуды күтеміз, ешқашан қателеспеуді күтеміз, барлық шешімді дұрыс қабылдауды күтеміз. Ал өмір біздің күткеніміздей болмай қалғанда өзімізге қарсы күрес басталады. Кейбір адамдар өткендегі бір ғана қателік үшін өзін жылдар бойы кінәлап жүреді. Олар күн сайын алға қарай жүргендей болады. Бірақ ойы қайтадан кешегі күнге оралады. Неге мен олай істедім? Егер уақытты кері қайтара алсам, осындай ойлар адамның ішкі тыныштығын үнсіз жеп қояды. Өткен өзгермейді. Бірақ адамның санасы өткенді қайта-қайта өзгертуге тырысады. Ми аяқталмай қалған жағдайларды ұнатпайды. Сондықтан ол қайтадан сол оқиғаны еске түсіреді. Бәлкім бұл жолы басқа жауап табармын дегендей. Бірақ жауап табылмайды. Өйткені мәселе жауаптың жоқтығында емес. Мәселе өзіміздің өткендегі нұсқамызды қабылдай алмауымызда. Біз өткендегі өзімізге бүгінгі білімімізбен қараймыз. Бүгінгі тәжірибемізбен бағалаймыз. Бүгінгі даналығымызбен соттаймыз. Бірақ бұл әділ емес. Өйткені сол кездегі сіз дәл бүгінгі адам емес едіңіз. Сізде қазір бар тәжірибе болған жоқ. Қазір білетін нәрселерді ол кезде білмедіңіз. Сол кездегі шешімдеріңіз сол уақыттағы түсінігіңізге, эмоцияңызға және мүмкіндігіңізге сүйеніп қабылданды. Біз мұны жиі ұмытып кетеміз. Сосын өзімізге мүмкін емес талап қоямыз. Қателесу адамның әлсіздігі емес. Бұл өмірдің ажырамас бөлігі. Кез келген тәжірибе бізге бір нәрсе үйретеді. Бірақ кейде біз сабақ алудың орнына өзімізді жазалауды таңдаймыз. Сол себепті кінә сезімі жылдар бойы жоғалмайды. Ұят сезімі тереңдей береді. Ал өткен өмірдің бір тарауы болудың орнына бүкіл өмірдің анықтамасына айналады. Бірақ өзіңізге мынадай сұрақ қойып көріңіз. Егер дәл осындай жағдайды сіздің ең жақын досыңыз бастан өткерсе, сіз оған не айтар едіңіз? Оны өмір бойы кінәлар ма едіңіз? Әлде түсінуге тырысар ма едіңіз? Көп жағдайда біз өзгелерге көрсете алатын мейірімді өзімізге көрсете алмаймыз. Өзін кешірудің қиын болуының бір себебі біздің өткенді өзгерте алмайтынымыз. Адам миы аяқталмай қалған жағдайларды қайта-қайта ой елегінен өткізеді. Ол өткенге қайта оралып, басқа нәтиже іздегендей болады. Бірақ қанша ойлансақ та, уақытты кері қайтара алмаймыз. Дегенмен ми мұны оңай қабылдай алмайды. Сол себепті ол бір сұрақты қайталай береді. Егер басқаша әрекет еткенімде не болар еді? Бұл сұрақтың нақты жауабы жоқ. Бірақ адам оған жауап іздеуді тоқтатпайды. Осылайша кінә сезімі пайда болады. Кінә сезімі адамның өз әрекетіне берген бағасы. Ол кейде пайдалы болуы мүмкін. Егер біз біреуді ренжіткенімізді түсінсек, кінә сезімі жауапкершілік алуға және қателікті түзетуге көмектеседі. Бірақ мәселе кінә сезімі ешқашан аяқталмайтын кезде басталады. Адам қателігінен сабақ алмайды. Ол өзін жазалауды жалғастыра береді. Уақыт өте келе кінә адамның жеке болмысының бір бөлігіне айналады. Ал кінә сезімнен де ауыр сезім бар. Ол ұят. Кінә сезімі. Мен дұрыс әрекет жасамадым дейді. Ал ұят. Менің өзім дұрыс емеспін дейді. Бұл екеуінің айырмашылығы өте үлкен. Кінә әрекетке қатысты. Ұят адамның өзін толық бағалауына қатысты. Сондықтан ұят сезімі әлде қайда терең жара қалдыруы мүмкін. Ұятпен өмір сүретін адам өзін өзгелерден төмен сезіне бастайды. Ол мақтау естісе де сенбейді. Жетістікке жетсе де өзін лайықсыз көреді. Өйткені оның ішкі сенімі
Егер адамдар менің шынайы кім екенімді білсе, мені қабылдамайды деген ойға негізделуі мүмкін. Осындай сенімдер адамның өміріне үнсіз әсер етеді. Ол жаңа мүмкіндіктерден бас тартады. Қарым-қатынаста өзін толық аша алмайды. Үнемі өзінен мін іздейді. Өзін кешіру. Жасаған әрекетті дұрыс деп жариялау емес. Өзін кешіру, сол әрекеттен кейін өзгеруге мүмкіндік беру. Бұл қателікті жоққа шығару емес. Бұл қателіктің өмір бойы сіздің жеке тұлғаңызды анықтауына жол бермеу. Өткенді қабылдауда дәл осындай. Қабылдау дегеніміз болған нәрсені ұнату емес. Қабылдау оның болғанын мойындау. Өйткені адам мойындамаған нәрсемен өмір бойы күреседі. Ал күрес ешқашан өткенді өзгертпейді. Ол тек бүгінгі күшіңізді азайтады. Кейде біз өзімізді кешірмейміз, өйткені өзімізді жазалау әділеттілік орнатады деп ойлаймыз. Бірақ ұзаққа созылған өзін жазалау ешкімнің өмірін жақсартпайды. Ол тек жаңа қателіктерге, жаңа қорқыныштарға және жаңа сенімсіздікке жол ашады. Нағыз өзгеріс адамның өзіне мына сөзді айта алған сәтінен басталады. Иә, мен қателестім, бірақ мен сол қателіктен үлкен емеспін. Ол менің өмірімнің бір бөлігі ғана, менің толық болмысым емес. Өмірде мінсіз адамдар жоқ. Қателік адамның әлсіздігінің дәлелі емес. Ол адамның үйрену қабілетінің бір бөлігі. Бүгін сіз өткеніңізге басқа көзқараспен қарай аласыз. Өзіңізді жазалау үшін емес, өзіңізді түсіну үшін. Өйткені түсіну бар жерде мейірім пайда болады. Ал мейірім бар жерде кешірімге орын табылады. Өзіңізді кешіру дегеніміз мен дұрыс істедім деп айту емес. Бұл мен сол кезде өз деңгейімде әрекет еттім деген фактімен келісу. Осы келісім пайда болған кезде ішкі шиеленіс азая бастайды. Себебі психика енді өз-өзімен соғыспайды. Ол энергияны өзін жазалауға емес, өмірді қайта құруға жұмсай бастайды. Өзіңізді кешіру бір күнде болатын шешім емес. Бұл өзіңізге қайтадан адам болуға рұқсат беру процесі. Сол процесс басталған сәттен бастап, өткеннің салмағы біртіндеп жеңілдейді. Ал оның орнын өзіңізге деген түсіністік, сабыр және ішкі еркіндік баса бастайды.